Ütüki enen künü doktor, aspıt sehen sire birige ayılga ciddi küsterin arayan Maria Nikolayeva sanaya bir haber telbaha kepsiyemdi. Bugün o kepsiyemdin salgı bıt, opsiyenin Maria saka kehte ayılgı otodi. Onu bu ot masimi ciddi kisterin küsterde ahçileten durağın bu tuğukka küsterçünü. Ondan itini min küsterin kovra eti, canlar ayılgayın hütelder de kovra, onu küsterler. Ayılka çugas açılır ki hitin to ölüge de bir bet harıstır sahırar acırka kıltan onna ikiz olgun salkan seddeği olgu programatından jılkatından tolar olur onun kunduk sen 200 birin onçalı da gün kolbra korguy bıt tabuqta tuluyen aha bakka dağına hıncanlar kol çeki de vadiyen kız süte hacı bıta diye kolbra ayılka kini üstte ahtatarılağ bolan aha kini ayılka bayda Oğutun iyin ağınan karıstabıt tem bulmadık. Oğut eri köstübükkü gümüt emi var bulaktır. İmenle kinini ağınan, kini çugas bulan, ayılka kinini adırhattan, baratıttan sahıran John Bullar'ı kabülüştü. Barsar barsıbat masayın diyen bardı ki yaka? Otan beygi sakalar toht yaka abi. Bunaga boşu elbek ayılar dağbıt. Beygi otu tüsü tanrı var dibi. Otu düz tanrı ayı hıttar bu dilin bardı naktaqqa. Onun bollağına kineler kılıbıra otun bağı hıttı ayı hıttarı nemesi bəstəkdər. Olayın bir yeğe otmaz kömülükür. Xaz bildi ki yi tuspa uğratı mastaq bolır. Ana xantı bile bilir. En ol mastarı bilekim bağırır. Bollağına qasta mağı ılan barangın hıttığın anıgır. Hıtağın uqtan otuyağın. Kırakı aha. Üçügeydük otuyan turdağına onlar dediyle bir günü görüp okunladı. Gün ayı padriyat bol batak. Bir de. Kolbara tonika okundun, kelef tonika miye. Burundan iyağın. Öste kelef tonika ühüs maskın okundun. Onu hayatıdır üşöydü kutuyun turbudun ontuğun. Eğin karıstır onu. Çegen çepdik uğundakın ontuğun. Eğin rastan, lükü energiyağın topsaran biriz. Katılağımız kolbara harıya eti onu sepere gülühün egin. Katılaktır dedi, karıştırılır da, evler haydar kuhan tınıtır dağlar dedi. Men jenen aha hülüyün. Karıya sana jılgı. Kimi de abahalağın indi bakken de bat da. Karıya abahını kutu tutat, kuttan abıt. Onlar hana jılgı kildir emet dolu süre atabıt. Abahını iyiler maspıtın hep. Mehan abar bollağına tiyatı oğdu. O muktattan kelle adi hana jılgı dağrı diyen. Onan bollağına ol bırağınlık küreğine kıydağı di. Беги убеждение вот инде хадибат та а так убеждение бол бакаряри ханнык багарар иннелах мастар аган хер куттары илен иланнар тотар свойстволактар ол куттар бы тырдыктар ду харганлар дуны кайда сен бирди окол бира бу беги деген олордук бутна чөй бай студия сыддык студия алар бот оларен бу студияны касары курдат инфракрасная рахнай кие карагар кастыбет рахнай тохтар Zikavi. Menek sitime hoğuk bebelerden atın tağımına hıccat sardağalar ağırlar. Hep. Ort sardağalar bıstırınan manna bıstakka ölbüt ingin canlar kuttara bar bakka gınanlar. Bu manna rebe ol bakka. Künne ağıta ta hıcca ola koruyun onu köte hıccalar sep. Antoyların bollağına kulubra anal canlar geniğe kömürhen ıkbataklarına canları gör köstüller. Öse bağların bildiren pedimetleri kamsatallar ingin diye bir kurduk. Kolbura onluk kutlar, onluk mastarga, inneleyek mastarga sepperektarga. Sepperek diyen eti şüphoğun yigettin, dölühönü diye. Onunla inlen kalarlar. Tühenen ol mas sepperek innetelbek otçanan kini tutan kalar. Sep. Ulihin bullağını onunla inlen kalan tığı, ruhu, canlar onu körer canlar, kuttan da var olanlar olayın, onu tübelteleri körenler kuttan alırlar. Hatta bir mas üneyi bıhtından tastan kadar kaçıyor. Yani en bayi kadar bakıyor. Ondan her şeyi bekliyor. Oroza kuduk ki bekliyor. Aynı delihü. Aha, yine hüddak mı niyes kınan bana. Aha, yine spesialin onu kamuya turar münyullar sert bol batak. Ol gınan bana. Aha, yine onu kaptarıktan sen beyim onu kasta dağını kadar. Köstübet egeni kıttan aha, egeğe oroğur. Onu yolu hokkiyi kurduk, kardanı gördüğür, Kur'an'a tuğre bulan sitimli hatırım yana var. Saka siyerinden tabığa hok. Battan kıcı nir tühe durarcı, ağrı energiyanın nakpına battan kıtta durarcı gündeydi. Tuğ energiyeten teğene ya?
Отон мийте билер парахма хаддарын бары куттан алган жок. Хатан мияха кендер баттаккын кырыя кара диен манык кайылдыр. Тойхана кие хатан хытыр батта турур баттаганы олох каска куддуглакта тахына биле кие хаман иен энергия орун таарар. Онтон айылканы кытта сибэх ок кие ка онтукайын хаман истегнаи баранан хылаян төттөрү үтө жетигер келен хытар кайыр. Мени баран истегмай итилден өссө барарым келерим түргетен. Түннөрү кытта көтө чыгын септип гоно баттам мен баратан кытта эппеттен алага алак мандык. Көтө хаджар олин баттакпын уунан сууян деген сытыра сатаан деген ухата хатыбын. Сака кейтер керете тон жактара боллагы. Жактарга баттага боллагы. Онна көстүбөт эгеге ме көмөнүлөр биле антынага деп кедири баттагы ме деп кедири. Мен кергеним мереги көрбөт ал билсиятан токко остарар масына кенен. Ул бара урулга лоддум аттыгыр лоддум масына электризируйсу гынан баран жик кына күскө бай оксат дыр гынан олох. Просто тыгыран болбакка. Хорок күскө онтон ыламын маска эриен каллары хатыр этим. Аны осы бу курду бу бутым эти 14 жылла кана күскө олох на масынага огостор жабыты жүрүп кет. Эмне гана мен эти этиң ине терегер ырак турады бун тагдан ылык курду огон так беттен этиңтен куттан эрин тыгырыр этапты бар келет. Хэ? Ол очолго этиң нак байт эти ием элер сылыгыр. Эмне гана буллаганы ол кеннеттен мехатоо херени ден бар бу бут. Онтон арай бир отурутагата түбөлтө болду. Чакылар ки энергетин оңорон бара нихет бетин энергетинен хаджар онна хакаларга тохт якын барабын. Алгысты дим болохны бен көстүбет эгегиттен үшүгө киттен бессеген энергиян береген. Ол энергиян искиттен таккар хепте үшүгөдик алгыстан мут алгыс капсула кудду болан кеги кегер кийдер. Сеп ол кийден ол энергия сөптөктө ылбыт кийин мактанан иңеринен хырыттагына кине хакарыскал болан кине багана ата туулар. Онтон ол энергияны көрөн көтөн кехирген баран келен арыгылан түндөрү сырыланан соккунан атын жөнгө биренчеп үксүн дара болохондор энергияны үшө энергияны алгысыламан берилер. Элен алгыс болбут ки 3 4 5 күн энергиятын биле иңер энергияны илинен тутугок так кимде кытта. Онтон ки энергияты илитинен таккар атаккынан таккар. Кобра хатур тагыта манык түөлт болбута. Кихи кайдакта боллагына давлениян деген такка түхөр кемден дак тим боли 35 киттен үйөн бир көрүнөн боло баягын. Арай түүн утиятан төйөн мөндер кодду онно келген мен айтамын. Комедия ханада давлениян оно ылла ондатын мияха чуга хатага арай көрөм баран. Кемей дебет сата. Батареята олоран халбут битте. Хайдак болобут ден. Аны тогоре ханабытым. Ого хаджан биле батареяны лан аякка ругагын ен оголар хаяслар. Ого худдер ураллар, тустагы угар буталлар. Вот онны булып булырды тохатайым. Лихи 90-ы конёк путев кедери. Батарея фуа онан баратан акисление боло дере анык тоханаган деп күтту. Эчеттен энергиялакпын дейбин илибер илим ичиге сынар. Ого курдук жанда туттак мына идилде дем мен кылыбыра. Батареяны ламмын. Онна хатар түөт батарея кийдер. Ол батареялары ламмын илибер тутту. Аны ол давлением такыбы ки уунук тутат. Тоох хуох калха болот ыксамын хаятагым жеха улубра. Бен бир беккен ага туттаган. Хо бир бекке болот акы. Илим хылаганан били булыр гылы. Тихи 90 кудук. Ого кудер урумда огом хуох деби кудук. Илибер ламмын кылбыра булмандык тутабы кылбыра булмандык батат. Хайда бары балагыня мандык да болонча, мандык да болонча. Главное манна батыган надо хеп. Кобра бу маннык туттум маннык тутам ма кобра олордум ди олордум хыттым аны наха өрөм эки кылар болот же 5 6 этте 10 мүнөтө ду же хеп болууга жет уктубу деп атугайым үлелен келле ол ата болгана мен хетте бетер 10 мүнөтө туппут батареям кобра эти тоох тен давление кемеди стандартный ким ден бар эти набыт одно болгана кини хайыр Орто туттан кыран аарын курдук энергияны хетте 10 мүнөтө лаах бири аны тутуу берер эбит. Ол ата өсө ондук тутакына толугун хеп кылах. Ону булана итинде бу хасар болом хеп. Интернетне деген мандык багылын эле. Кобра батарея барда ону итилдеп өтөбүт чеп. Кайдак батарея итилдеп өтөн көрөм барамын бу алкалини деген бар деп батарея деген. Бу мандыктар итилделлер эбит. Онтон бу бара стойка таскайын курдуктар Ati horiyan norokka elbek kaçını ılarga, übü tardarga oğulluğu tarbağalar. Bir de tutullan barandar, kargınan kalarlar,
бүтте эн кайдак тагана ипеккин, даже электрический тунан ипеккин булах. Онтан бу болар боллагына тока элбекте итилдерге бу биле анамут батареялар. Кос итекен себеби. Мария тамана борстуй ки итен септе холовра эбитер боллагына эйеха бу айылгыла харожен итектерин септе. Айылгылах та жон итектерин сеп, борстуй да кихин бете күстэх энергиялах ки бар боллагы, бете ми итен сеп. Онан ола ханагдын түһөр бакет, айылкага хыжагыт, батареягыт олордо туу хары болла паникала бакыт. Сыла сирге күн көрө сиригер иджен таас өдөр уру кутун сеп өбетелилигите тутан ийте аты кытын. Отчогуна эхияха көмө чакчы келе дияныбын, син бир итилден боллагына итиллиге. Онтан ондук энергиян хок боллагына уже итиллибет хайырда көгүн хок боллагы. Онтан бу туу таастары я? Бу таастары боллагына туу тек көбү. Хороктор оттон хороктор боода бияка сакаларга көрөр жоннор онна бээлерин кыта жаргыра жону таайырга онна осуянан туспа айылка материалдарынан үлелехеллерин былыргыттан бар огунаман тааска ким дагы аны куугады мен таагынан элелех бар дери мен бастан таастары хөбүлөн комуерет осуянан айылка материалдарын уркуттан комуебын араас эки баналары ине оорурет краскалыр далахтыр дедим огунан баран бу манны көрөм баранмын таттарылах таастар баалары биттин өйдөн көрөмүн маны колобура таастары колобура ти урууналары барагалар деп атты көрөлдөр окудду колобура бу таастар таттарылах айылка бата анан оор бу таастары баалар ол ондуктары көрөн табан мунжан баран онда би муура кендер ара кушкалар ин баалар онтой эле ме туспа бу урууналар наа чуга сыттактана бэбелерге мехеделлер окудду колобура мантыгайдарын эме таастары тейитен билманык сөптө балыгыня түйелдери керем көмлөлдөр. Бәдән мен тус бир бир таң урлаган деп утта. Атан арас арас түбелтага. Ота ти кубик бирок бутум сеп кылбыра. Ити кубик боллагына кылбыра. Кени карар боллакны эле бем токкана нади дапна бирган барамын нумерология деген эме бар үрәхәт. Ол бу кубиги бирган барамын каныг сыпыра түспүтүнөн ол сыпыраны эргетен чарасы эгеге көрүнөбүн. Бу сыпыра тула бу манна таттарыга туган урукка эби. Ийди бу сымыйлан көстөрдү деген. Ондукка тубалыр. Кие хабайты сыпыралак болачы ду холобра. Сыпыралак болар. Холоктор төрөктөр эттер электрге дири биттен карыскал сыпыраны жайжалар. Аны кантем билерлери? Ата кимдер тоо тене тектин багарабын. Кие ха карыскаллар амбастан төрөбүк күттөн төрөбүт ыйын сыпырата төрөбүк күнүн бодак бастан төрөбүт ыйын. Онтон күнүн онтон сылы. Ондук бередегинен. Эбетер боллагына байды хун сыпыра болар бу. Онтон маны костохор сыпыралар таккалар колбура. Манна бийдеге, не бийдеге колбулата 11 таккар. Итини бардын аган таарыкынады. Или кендигер манна хагатыгар бир кендигер бир или ортатугар икки битегер икки бу ортатугар эмеки бола, олата бу кегени 3-2 арылыр. Эбетер колбата кона 6 болан таккар ди. Олата бу кии 2 чыгылаттан 6 чыгылага дейди кинеха аңылара чугасы жаллар она кине ол сыпырага боллагына көрүнөр көмүлөхөр 40-тах үшөйдүк булугу приятныйдык олорор кемедейби курдук бетеп тугары булананар боллагына ол кемдерге турунун хепти курдук эдер саспар дебикке дейди осенан бэбин көрөнөр багаганааттан бу көрөр эйгени кытта себестэ хекпин багарбаппын демин түмүккө келем мен энергиябин уултараммын бу саптара хатабытып очоого кыта баалы барар келер эте касары болан ийетинен өрүүнөлийин онната элбактар эте бес болондор тоо саптара атаатын отон борстой улугунан олорору колбура кии кии бээтин баарыта боллаа дии ону ондук кылбата болугунама наа көрдө хүүбүн уталып баккалар жебер келенне төбөбөр турандар энергияң батын сматовайдан ылыбыт тиилер же эриен ылыбыт онан олок туох сосуд курдук куранак болун анан туоктаганы кок болукта онтан кийдеаны уже кимдеге мунаспет тийбиттир ону кимдер ондук кымыттарын түмүгүнөн хүрагым токтоору кымыт болан ыжамын улаат энергиябын улактар ди балыгага кирдим аны скорыйынан ыты көлге балыгага кирдим өлөрү кымыт же ээден эндик мандык күстак баямтер наада болулар анын бен бираска кесеп булам же итиндиге келеакмын аны уултардым вообще куттаныктар булаы оны ол эми жоңор эриен агалтар дебитин хыттыгманды кистен кестим оны хыттым
İkiz kümüten bəmin şöydük dolara ne deyil axtı qayamın gelin deyip. O, xəmbar bakı qaydaq bolun, en manna ıy ösə orduqda xıtığın. Olaq nəlbü tılbınan olaq elbiyen batıha cəmin ıtı sonu sığa sığa bun kördüstüm. Oğullar bar barabın da barabın. Ata bəyən turğun şöydü. Üşüge. İkiz kümmer ıza dolara, iki sutka sıtarı öp üşüge boldum. Hep. Üşüge yetim gelibin. Onu ette çəkəbiz nahar edətin, kehini olaq araq bak. Anı oğullağına. Тоқ деді, атасы кавадар, я деген врач. Хеп, оны бұл көрін бүгігі деді. Оны әме кардиограммаладылар. Хая, аджамы бұғылақ батты, үшіге көрдірір дейділер. Вапше, аны тыңнан көрілер білі, екі құнықтағы та кейді бәр. Үрхан тұрықтағы кей кейді. Үрхан тұрықтағы кей кейді, биохондық пульс әріте бәр, өсті туы қарай вапше, қайдақта Енен аны батыған медсестраны қытып рас, бұнан үйен сұқсуған тағысты бұд. Оны оны көрділер, әмеш өй көрділді. Әс, ақты жейбетейін. Күдеген бәйін шөйдік маңды қананағында, тұрғынен шөйді. Ota hele kalaka da bakın. Oça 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 yetit bolat. Oça oğul oça oça ona raspiska da vuruyor. Hanlı gede tübelte ha diye bir kudum. Raspiska suriye man tağıstım ona da çöy. Anta sen bir kayıgın ki hallığa zeti egen. Otan ontugayım ol indine nar barta sırdık küstere körebim barata şükay diye bir kudum. O kendinden karana çıras egega karana küster tugu gınalların egin canına körer bolbutum. Onun tötürtün, ıl bataqtar, energemin ıl bataqtar, o ayılqa berbet körer qaydaqtağını barbat abet, onu sübeliyem ete körer çüge toqtien. Bəğitin ayılqa manılan, tospa bəğitin körünen baran, atın jönü körer gütür, kömülər gütür, anan berbet güyün, qanda köğüretten soqqına hataman, əsək oğanını kiyriğen söp. Олан нұғар сұрдығы көреғон, үші көреғон, онан сөп болан ғыджықта. Қын қобырым еқа білген барыта бар. Үрін күстері көребін, қара күстері көребін, онан олық едән дебік кәдері. Бұр әсе каналығыр жүрде меня бері екіттен тұрарда қанеді. Екі тәнінші 15-16-тыға дөйті? 16-тыға сүйтбе 9-сус, мұсуста сүйтбе 9-сус күнігер. Кім не ғанды болылар бұл күні? Отан, меға дүкті байды қолбыра тұқ. Түліпен әбіттері, оның отан кейі көрді бүтті әбіттері. Үтағыннақ, соғағыннақ, Ирақтан қатан кәлбәппен дебі көрдіқ. Енегінен отан қатан кәлбәт болылағына, оны атын тұқтағыны базмозынағым соқ. Телефонынан кені әтер, мен көрібін, оны құмағыға ғуриевін, оны кенеға кәрсейбін дебі көрдіқ. Моя подруга обратилась ко мне с просьбой, чтобы я узнала, найдутся не встретятся ли они с сестрой. Ноги немножко раздвиньте. Голову наклоните слегка. Расслабьтесь. Сосредоточьтесь на самом счастливом дне со своей подругой. Раз, два, три. Главное. Так, а теперь вы должны взять вот эти предметы в руки. Вот так. И немножко потрясете и на полотно положите, да, рассыпите. В порядке солнечного движения. На стороне видно, что очень много людей желают ей добра и ищут ее сестру. Копытце, и этот символ говорит, это букет. Это, как говорится, к свадьбе, торжеству, юбилею или хорошему известию. Эта кисточка упала, значит, декабрь, январь. Считайте, что в период, этот период, ее сестра почти нашлась. И пока снег не сойдет, как говорится, не растает, они встретятся. А где сестра живет? Недалеко от Москвы живет. Кем она работает? Почему-то акцент на швейном или какой-то промышленности. Приезжала ли она в Якутию? Нет, не приезжала. Ни разу не приезжала. Почему? Потому что я ее следов не вижу последние, скажем, 30 лет, да, скажем. Потому что акцент делается на 81-й год.
как выпустились и разошлись оттуда, я никаких следов не вижу. Ни этой девочки, ни ну, вот ее сестры. Дети у нее есть? Как бы я ни крутила, этот вопрос что-то для меня очень туманно. То ли плюс-минус, но определенно символ 3 стоит. Счастлива ли она? Почему-то ее жизнь как бы потихоньку как странствие. Ну, передвижение по жизни, скажем, да? Но почему-то сильной мужской поддержки я не вижу. Была бы поддержка, было бы все иначе. Больше женская биоэнергетика, но окружает их. Не только она найдет свою сестру, но вы с ней тоже встретитесь. Он эпиток на костюме, у Лена передача. Он говорит, что хака кыргыттарын көрдүбүн, она көстөлдөрө түргенник мияха кетбейт, тойга мияха келет чугастар эбит. Мен мен карак бар картина такыбыта мен ого жетигер баран көмөлөтүнөн көтөн ийелим курдук. Кимдер эмне көтөн баран ийелдер экилер эбит. Она атын бир эмеге бар, бүт элем баран истенген ийнидетинен согуруу көтөн баран ыгылган калбыттар дайдыларга хака ийелер бидде да келбетектер. Эжиди балысы. Да. Сиринен да каллаандан дагыны чуга хабатактар демин. Холларын көрдөгүм же. Бир алактагына омук сиригер деп кетеди барбыт. Серини кытта көсүптөт. Кассыл көсүптө кыргыттар эти. О, наха элбек боллагы деп. Бир он састырын толбуттар ол оскола кеннеттен, аксыз класс кеннеттен көсүптөт болот. Чыгы курдук, чыбы колу. Болот. Болот такыр. Пенсионеркалар көргөндөт. Я решил соответствовать моменту. На самом деле, из предсказания совпадает самое главное. Вы действительно встретитесь с сестрой. Прямо сейчас. Сарданов! Здравствуйте. Встречайте. Онын биги атын омуктарга атын дойдулар инлерге кен тоттар бут ден биги сакалат саягас бут. Бебе бүтүн көрсөр бүтнен она кедер кийини көрөр истер харайар көңөмөккө баратын унан берен бөбөйден. Дигнах тапталы олок энергиятын камсатан хөдөр бүтүн ген атын омуктар бегинин кен тотталар хөбүлүлөр она ханны багыр түбөлтө биги хөлүлөрүн унан көмөк өрдөтө кана ханны багыр эгеге көмөлөрлөр. Социальный да, эге болуун, билий өрөк дагыны эгете болуун барытыгар. Туспа айылга бербит ологунан дептин, талаан дентте сыйгат элдер. Ологунан, эки ологунан теңге болор бунан. Түүнүн колубура мен эмие бен күнүн хыдыр курдук, көрөр истер эген болор. Колубура ол иин туспа айылкалаах эгелек жоннор түүнү биремега чөйдүк арылан. Коган хуриялар, кинеге хуриялар, кепчен хуриялар деп курдук. Кеги бик кемеге чумпуран бетин кытта сөпсөхү, айылканы кытта сөпсөхү, карыскаллак болууда барыта толору боллагына, ол энергияда сөпкө сүйрөнүн бардагына, кылбыра кеги карыскаллактык бетин күндөгү түмүгүн сөпкө толорун ер программатыгыр кийден олору боллагына, кеги көмүскөллектик бетин чувствуйдур билинер деп күтү. Келе бара жан хорок жандар телеграфчы күрүлүр күнүс боло турдагына каханы мен хурияллар окунан баран оланык курулуп атканнар үксөдөрөн механическая диагнозбыт. Кихи бэта тыллары ситимден сериптен терминдары туганан айы диагнозбыт. Ол эми үддөк үддөк устук мастерства. Антан ийен дуугаттан энергиянын бут каханын бэта күстөк энергиялак болот деп. Қорам бүтүн хурибут қаһаным кылгас олгунан баран мен эхе ахан хетнерекмин барыбын куяр деген қаһан куярым илгие кухар алып так чумпуга эй бит күрәннәк сүрәне сүрәкпер тебите атчылан харыстыр көстүбет чарас эгете хараңа түннерге бурханы силлени оскута айылкан үрдүккө сырдыкка салайар күйе. Ити бәрүн түйдүк.
Хурыйдым онна чөй байдык күннәге программа бунталар бу куды өрән көтән отыя калдым. Жегергеңеттен быз булан, үләгәттен быз булан, тоғуан ағыз ыры аптары болаған, сұрыюнан жырықтынаған. Отан, мен қолыбыра испер тұспа айылханы күртті хебәстәқ күспін туя ғырыттағым де. Ол ең ұнтығайым бәбеттен тақсар күйігі дүр. Онна білемандық әрейдер. Ол ең мен қолыбыра қоған құрыйдым, ғыннандым. Әсен ұн қоғаным мен әғытығыды, оны мелодия ұрдым. Аны музыкаліне өрегім хоқ болаған депатты. Ол музыкаліне өрегім хоқ, ол күнен баран бәм істербінен қолыбыра тұстар істебін. Қандық инструмент бұ ұрыға мелодияға барын сөбей. Оны бұ мелодияны мен бәм музыкаліне өрегі хоқ боламын қолыбыра. Ұллан тағарымын, ұллан тағарым барымын. Бұ анатақа музыкаліне өрегтәк кетірінен қолыбыра тұқ. Нотнай станга дияқа дебаттан. Қаз бидді сүйеға, сақалы әттіққа бидді нотаға тәңнәргіні аған тағары бұд. Онан ұлдында мәне қылдан кәспәккен қолыбыра. Қанды кәрі куплекка, припевка бұғаға ордық тұлдар кейдіқтінен нотаға мен сөпті бәхімектерін сөп. Оны осынан білген жоннар музыкаға ең сатан арылан тақыбаттары бір ұлған біричіне бар. Автордар барытын бәлері олақ кетченен толыра атылды. Жыңа жоңғы берендер наға шөйеріні күнаттан көтіттінер ә? Көтіттінер, атын жон өдіні көттінер ұлатынар. Ото нұтнайдық барыта бейттенгінің ұлылары мелодияты данар бір күддің әттің әттірігіні деп күддің. Оны тұспа мелодияны автор ұрыян жоңға нұрыққа біләқтейді шөйді аны бұн. Ол ең мен ұрылар бұн тұспа-тұспа мелодиялан, атын жоңнорға біләқтен, бертілен, білмандық ұлдан. Мен ұрылар бұн ұлдан қолыбыра қасар әке ұрығыт болан білден тақыбыта дияққа бағыра бұн. Жоннар сөбілен ұлылдар, ол ең мен көңім мәппен, кәтсім мәппен, кемірі әбілен, онын үләтігер тоғанар болағына үшей болағын жи. Ол бірекшіні әтәрігін әбін тоқтен. Бірекшіні әте көңінліктен болар, бастығы екіз бірекшіні болағына тоқ болар. Наға үшігейдік аудиторияны істәтшені долғотан бейдебілі ұлықтының бағарындар. Ағар әлбәк музыканы қағы құдық фонограмма оралдыр. Қолғыра мен кейлен мен аркектор ортатуат тұрам мұн оңы тұрдағына қағыты-қағыты ұлы қағыты бұн көрдікше, оның эффект ақы. Қолғыра, ола бәтер ұрығыт ағыр қағытаны ұлыр, әбәтер музыката наға бағыр, наға әлбәк. Ете тұғы тұтыс баттар онда. Мен бәйім эстетичіске өттінен көрдік бұна, қолғыра ұрығы құрыерге. Ұры кейрілік, оны ортақұта күрілік, тақылық, намтыр, үддір кемнердің болар. Онтойын болағына музыканлар арағынайдық атылыр. Кульминационный период ден атылыр, септакор, арағынай тоқтара ұныры кәлбәк. Мариеттанын бәйін ұлығын да? Оу, бір жөген Маргарита Иванова. Сұрияр әйгебінен араңа сұлыс түмсі үшілені болы бұн, оны бейгіні әпедеркен күз салайын кәлбітен, білігін дағалайы ғыджар. Ол кені бастан, ол мен қоғандары ұрияды ұрығынар бар, қынаттыр бар, кені меға терек кейін бол бұта. Онына кені ол, ой, ұллама, олақ нағаныр қолас тағы бүкін. Ұллама олық кейін. Бәйін, білім, ұллан тағы Үнеңінен хем бір ұрғаламын, халқы құрыямын бола. Кәнекенен қолағым тұпсан, оттан итаға ұқылығын. Оттан ортағыр тұғық теққа бі, бәм ұрайымы консерге ұлғыр әдім. Манна мен оттан ұлғыр әдім. Ота құғаған ұғыр ғыт кей ұлғыр болаға де. Оттан музыканы күтті сатағы қыннады болаға де. Мария, бұ ән тоғыз санайы ден аты псевдоним бұғытынан ұлыннан, онында кейеқа барсар барсыбат аттен барды, онында жоннар тәтшер бұ, сені ағатай әхеті бір атынан аттан нақтарына бәттірі мүджіғаннар бұ әрді
жылғалар бұстын сөйіп, ұлықтыру табылды мақтырын сөйіп, ден жөн растан тұқыйдыр. Еді тұқтан нек болу ой? Мен сана бар болуғана тұқ. Те сұйғай деп үлде аны бұд. Мен тұғы оғы бар ағытын атым берем оғай, әйтін атым берем оғай. Тұқтан-тан қоған таққы бат. Арай бұ кей өлі ғытар болуғана онына берер атаммат. Бұл білінге кемге бұ кей ұлықанды ғыджан ғытар кемегер аңы түрәбет оғына атта атаққына күтатардығар. Сәп, онның көрі түбәлті атта баққын, онына барбыт та болуын, тыннақ та болуын, тоқта құттала қоқ қолы бұра. Бұлырғы атын аңдай дұғадылың көрдіққа ұрақтағыларын, енді аңы тоқтар де қос-қос аттан алдар, қақаларғы да нұқ бар. Құлым мен әбем, таптыр әбем, екес аңы, бір жекергенге екке аңы бар еді. Ұрытындық Қолар бейдері қолақ бола, бейдері қолақ қолақ болар. Анлық болу оғын сөп. Күсті әғатті бейді түрәбіттіктен кені жақтар болар, ұғыл болар, энергетін тардан олар. Оттың тұқ тен барды. Үр дұрғон, еті күсті дұрғонның аттыры бері атылылар денеме бар сөп. Оның қылғыз ұғын аттыр, оның біле етін ағытын атын қолбан бері аттыры бер біттір ден. Еті ұлқан ұрылы бақ болдыға де? Беге бары жоннар оттан білден тұран таптыр жамутын, үйетет еқпетін бағаран, аппытын хитімнен оғыла бұтын ондық аттығы бұд. Қырғыбай шөй бай хатамыд аттар бағалар ғынан баран қарыстыл энергеті қоқтыр. Оны қарыстыл энергиялы қоңырықын бардықына, ол екі қол баспут аттарын бәбәлігі конфликталар, арастығар солталақ болықтырын сөп. Олен кенер энергиялынан онына Бәйбәдергер бастар болықтарын әрі қол бұққа әп отчоғына туғалыр болуын сөп. Бәйбәдегер атын солталақ конфликтар тұқты әп басып атынның. Оны ұр болуына қол бұра бүтәй дұрқуына ұр жығынас бұқылағына ұғын аттар кейіға көмілігілдер дейбін. Энергетінен сен бір қарыстығылар, абағының мұнныраллар деп кеде қақалы өттіққа. Атақ бәдір вибрация, анығы кейі әтерінен әттіқіне вибрацияны өз кетенлер, бұ кейі ата иілдер. Дұрғытшы елдер бола бұ кейі ата жоңы өйдөнер. Өйдөнер бола бұ кейі көміскелі қарыстабылы бейлер. Қолыбыра бұ кейі оны ата қолыбыра хорықтыр. Ағағас бұқвалақ әлбәқ бұқвалақ аттақ боланлар, ұрығы дейін болан барынлар қос атылалады. Ол онына еменіне өлген онын тұхайын енді құлардан алалар. Жоңға өйдөнімтеу қарысталлақ болар кіна. Бәлерін аттарыптан білі көмілеспет болан, Құрықтар ұттан білі атан болу, жүнгәті көмегі келер ат болуға де. Мен санайы дейін ұлымытым болуғына тұқ. Бәм әкіретіген ұлбатақ атым. Мен құхан сөйебін білен барандар, соғыру өте дұрыз бұна рудып, үйеріне қырыттық бұна тұқ дейінеті. Нүші қырғыттары болуқтары, хақалары мей баланы келдер. Оттайын қос атылын алдыр, отчауына олық, наға жөй күрутой құриятшы болған. Еді кімді әйгін біле қоқтақ. Ән бәйін, құлбыра, кейі күбістат дейм, мен оны құрып бұппын, ән бәйін екте құрып бұты өгін батты, дегтәрі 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 Әті ұндықта бол батыр, бәм апына ғыддеме, оқ ұндық әйіға қарыстырна, әдіңден кіргіттар олақ, бір күн олақ Телегіретші тұрынандар еңеқі ат бере біттен. Оны болдағына қатар, екес параға үйерін алары оды, оны кәлілер. Тоқ тейлер. Маңлық нөтчалы, хақалы, рас аты батты құрыдылар. Оны бір қыспыт кеп қала қатан оғы. Егер оқтылар. Тәр қыспытыр бе бүгін ат бере бітті. Оны болдағына. Қайда қабеті болда, бір нағам еңеқі оның бағыр бұта біт Елі атын-атын кейі ұнық ұрып ұтады. Санайы дейін үсті сұрылуы да біт. Келін бәтін арайын көрбіп бішіп. Оны үсті қостады ұт, үсті түбес бітіндің. Сұраған тұты өбілейді. Отан оны кіргіттер мейхі бір аула тұрылылар. Өр қаяп ұт, оны олары нәрмандық үйерені алары ұт, оны ұты алары ұт, кәпсеті алары ұт. Оны маңдық Айына, айуына, айынараны бәті құрып бұттыр. Нүтчілі айынараны бәрі тәріп, аттыр балдыр.
Бир кыз даже Роза Ветров үйүндөн уруп өтөт. Тогу мен кандуу болуп та. Роза Ветров. Ону чети кинере питтерин кундук, кепсе питтерин кундук болду стак потти. Санаи, улата санаи болум деп күттүк. Ага, ону бастыгы коганым кыңга такыбыта, онтан далбар хотунга такыбыта, онун аны калбыта. Ото атым жоңго хөвлөтөт болду балак. Жондор келендер эн акын огоптор беребит да эңкүрдүк улакка жылдурдак болот дии. Дагы чөй бол. Оттон эмне гынан касере санаи бого көңүл беремин. Кыргыттар бого да балды. Онтон кеники ырыттан ин сагалаан отон үтүктөн хурьер да жондор кытта мен апын ылындыр. Аны көрөм бараммын. О хутта хайдасы бар баккын баратын береме жылка баарар деп күттүк. Унсура ме тоох тиен турдак. Атын улан кемере ылдыг жер. Жонга мен сана бар сыга диханыбын. Кихи бетин энергетинен оорам тахарбыт, жон кулгагар иңнебит, онан сөмөлөппит атын, ооран ылан тоханан холбраду, онан бетигер билиини тардар жонноронду келбактар сеп холбра. Бечаккер бакта таккыбытым, телевизионнай билиманды кохан ааган иген араганай, тоон тоос ылла кыйын баалар эте. Ону бардын билехе жаннар холбра, ылынан олата бу кихи, Söbülen en hakkın, naha çöge diyençe benim yanını bulum diye bir kurduk. Eder Richard onu kınan sebe onu tuğuk diye kını. Ondan hasta ki hoş ötü yine lallar eti ağır bulacak bir tokudu bolar. Onu min hana var küstek ki onu provokasyalar gibi met. Onu onu turuk kamin o kallan beyti bu harar. Kim kahan ağıtta mıtın onu kim ağıta kaydı kim ararın. Kim kim yaka kaydı. Hıcırın, oluqtan hırın barıdı. Onun min hana var, bağırar boğlaqtana ütü gününe, hette on hette de hana var. Sen bir barı aras boğlaq bütçi. Maria, manda biyağa kelen o jıtta bu karılığa mahtal bolun ınıtna, küsker küse bile turdun, jılurgar jılure bile turdun, ona barı jonga sübeli, kümülü sübeli amağı sırıtıyağın bağıra. Mahtal. Mahtal. Kündü doktor, Sanağı sırdık, duhağıt ıraz bolun diyen turamıd, bana bihege büngü biripin tümüktübüt, anısı kürsüğü kadere. Eta enge sılcın.